Армысың қазақ елі. Аграрлы саланың соңынан сөз ерген дау бітпес бір пұшпағы субсидия. Соңғы 20 жылда қазан құлағын ұстаған басшының ешқайсысы осы мәселенің күрмеуін шеше алмаған. Ербол Қарашөкеевке дейін саланы басқарған 5 министр субсидия ережелеріне 15 рет өзгеріс енгізген. Бүгінгі хабарымызды субсидияға арнайтын боламыз. Түрлі көзқарастың ақ-қарасын ажыратып, жөнін айтатын боламыз. Ал кеттік. Көрермен арасында ауыл шаруашылығына қатысы жоқ адамдар көп. Сондықтан да ең алдымен субсидияның не екеніне тағы бір рет тоқтала кетсем артық болмас. Қарапайым тілмен айтқанда, субсидия мемлекет қоржынынан белгілі бір мақсатқа бөлінген қайтарымсыз ақша. Субсидияның түрі көп, бірақ құрамы бойынша оларды негізгі 3 топқа бөлуге болады. Қалтаңыздағы немесе қарызға алған ақшаға заманауи жаңа өндіріс орнын салып, немесе жаңа техника сатып алсаңыз, үкімет жұмсаған қаржыңыздың бір бөлігін қайтарып береді. Мұндағы мақсат агросаланы жаңа технологиялық деңгейге көтеру. Мысалы, сіз кредит немесе лизингке бір зат алсаңыз, сыйақының қомақты бір бөлігін мемлекет өз мойнына алады. Айталық, сіздің 16%-дық несиеңіздің 10%-ын үкімет төлейді, демек қарызға алған ақша сіз үшін біршама арзандайды. Бұның негізгі мақсаты шаруалар үшін несиенің жүгін жеңілдету арқылы өндірісті қолдау. Аграрлы саланың қарқынды даму үшін жыл сайын 2 триллион теңге керек. Ал бюджеттің шамасы оның 4-тен 1-не ғана жетеді. Сондықтан қазынадан 1 теңге бөліп 1 теңге кредит бергенше, сол 1 теңгеге 9 теңге қосымша қаражат тартқан әлде қайда тиімдірек. Оның өзінің 2 жолы бар. Біріншісі, өндіріске қажетті материалдық заттардың бағасын арзандату, немесе ортадағы технологиялық процестердің кейбір бағыттарын субсидиялау. Екіншісі, алынған өнімге кеткен шығындардың бір бөлігін субсидиялау арқылы өтеп беру, яғни еңбектің соңғы нәтижесін қолдау. Тауарлық субсидияның 2 жолы бар. Соның қайсысы тиімдірек деген сұраққа жауап беріп көрейік. Өндіріс тізбегінің арасында жатқан технологиялық процестер субсидияланса, онда оның нақты нәтижесі мен тиімділігін қандай көрсеткіштермен бағалауға болады. Мысалы, мал басын асылдандыруға берілген субсидияның тиімділігі алынған төлдің сапасымен бағалану тиіс емес пе? Оны қалай қадағалаймыз? Шаруа төл алмай тұрып, субсидияны алып алады. Ал төл болса, тек қана келесі жылы алынады. Оның сапасын анықтауға тағы да уақыт және қомақты қаржы керек. Бір төлдің ата тегін ДНК сараптамасы арқылы анықтау үшін 10 мың теңге қажет. Миллиондаған төлді тексеруге қаншама қыруар қаражат кетеді. Оны кім көтереді? Ал төлдің ата тегі дәлелденбесе, 1 жыл бұрын алынып қойған субсидияны мемлекетке қалай қайтаруға болады? Бүгінгі таңда субсидияның осы түрі тексеруші органдардың бағалауынша сыбайлас жемқорлық пен көзбояушылығы көп бағыт болып тұр. Себебі жалған құжат жасау арқылы бюджеттік қаржыны жымқыруға мүмкіндік береді. Осының бәрін антикор агенттігі нақты фактілермен дәлелдеп берді емес пе? Другое направление – это развитие мясного производства. Здесь за 5 лет выделено 465 миллиардов тенге. Предлагалось удовлетворить внутренний спрос на отечественную мясную продукцию, однако и здесь деньги разворовываются в угоду мошенникам и коррупционерам. Для этого используются многочисленные лазейки в правилах и в несовершенстве баз ИСЖ. В ней корректируется возраст, пол сельхозживотных, подделываются и дублируются учетные данные. Все это делается для того, чтобы субсидировать несуществующий скот, обойти установленные критерии, дважды получить средства за одно и то же поголовье. Ал егер субсидия нақты өндіріліп, ішкі нарықта сатылған өнімнің көлеміне берілсе, оның нәтижесі мен тиімділігін қадағалау қиындық тудырмас еді. Себебі сатудан түскен ақшаны қолдан жасап алу мүмкін емес.
Айта кететін тағы бір мәселе – субсидияға бөлінетін қаражаттың жетіспеушілігі. Ресей мен Белоруссия ауа райының анағұрлым қолайлы болуына қарамастан, ауыл шаруашылығына бізге қарағанда 2-4 есе көп субсидия береді. Қазіргі кезде Қазақстанда субсидия көлемі ауыл шаруашылығының жалпы ішкі өнімінің 4% ғана қамтиды. Әрине бұл өте аз. Шаруалардың субсидияға қол жеткізе алмауы да осыдан. Ербол Қарашөкеев министр болған бетте бірінші қолға алғаны субсидия реформасын өткізу болған. Әрине, реформалардан әбден мезі болған шаруалар бұл шешімді жақтырмады. Алайда жөнін айтатын болсақ, оның нақты себебі бар. Соңғы 5 жылдың өзінде субсидиялауға 2 триллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Өкінішке қарай, агроөнеркәсіп кешеніне қатысты қозғалған қылмыстық істердің жартысынан астамы субсидияны талан-таражға салуға байланысты болып отыр. Өзіңізді бір сәт министрдің орнында елестетіп көріңізші. Ұрлық бар деп президент төбеден тоқпақтап жатса, шаруалар субсидия алса да азық-түлік бағасы күн сайын қымбаттауда деп халық қос бүйіріңізден қысып жатса, не істер едіңіз? Сонымен, субсидия жүйесін қалай жақсартуға болады? Бұл бағытта бүгінгі таңда 2 түрлі көзқарас бар. Бір қуантатыны, сол 2 көзқарастың екеуі де инвестициялық субсидия мен несие сыйақысын 3%-ға дейін төмендетуге арналған субсидия беруді көздейді. Бірінші көзқарас ортадағы технологиялық процестерді субсидиялауды, яғни мал басын асылдандыруды, тұқымның бағасын арзандатуды сақтап қалып, қалған барлық субсидияларды алып тастап, орнына жеңілдетілген несие беру. Алайда бұл нұсқаның айтарлықтай кемшіліктері де бар. Біріншіден, несиеге кепіл ретінде беретін мүлкі жоқ шаруашылықтардың жағдайы не болмақ деген заңды сұрақ туындайды. Екіншіден, Еуразия экономикалық одақ мүшелері өз шаруаларына тауарлық субсидия беріп, тұрақты түрде қолдап отыр. Яғни олардың субсидияланған тауарлары біздегі субсидия алмаған өнім алдында бәсекелік басымдыққа ие болады. Бұндай жағдай отандық тауарымызды нарықтан ығыстырып, өндіріс орындарының жабылуына әкелуі мүмкін. Бұл әсіресе еліміздің құс шаруашылығына ауыр тимек. Екінші көзқарас. Сыбайлас жемқорлық пен көзбояушылық жайлаған субсидиялардың барлық түрлерін алып тастап, субсидияны тек қана нақты өндірілген және де ішкі нарықта форвардтық келісімшарт негізінде тұрақты бағамен сатылған өнім үшін ғана беру. Бұл тұжырымда миға қонымды. Өйткені субсидияның тиімділігін қолмен ұстап сезуге болады. Бір келі сүт сауып сатсаңыз да, мейлі 1 тонна ет өндірсеңіз де нақты қолдау аласыз. Айта кету керек, субсидиялаудың бұл моделі енгізілсе, шаруалар өз мойнына белгілі бір міндеттемелерді алуы қажет. Атап айтқанда, өздері өндірген өнімін ішкі нарықта форвардтық келісім шарт негізінде белгілі көлемде және тұрақты бағамен сатулар тиіс. Мемлекет шаруаға субсидия мен арзан несие беріп, жақсылық жасаса, шаруа да мемлекет мүддесін қолдауға ниет білдіргені дұрыс емес пе? Алғашқыда шаруалар мұндай міндеттемелерден қорқу мүмкін, десе де оның еш зияны жоқ, қайта артықшылығы көп. Біріншіден, форвардтық келісім шарт жасағандар алдын ала төлем алады. Авансты керегіне жаратады. Екіншіден, өндірген өнімді қайда, кімге және қандай бағамен сатамын деген уайымнан арылады. Және үшіншіден, ішкі нарықта азық-түлік тұрақты бағамен сатылады. Сіздің ойыңызша, осы 2 тұжырымның қайсысы дұрыс? Комментарий жазып, пікір білдіріңіздер. Мұндағы басты түсінетіміз, субсидиялаудың дәл қазіргі формасы шенеунікті де шаруаны да түрмеге апаратын тура жол. Сондықтан да ауыл шаруашылығы министрлігінің реформаға деген құлшынысына түсінушілікпен қарауға болады. Жөні осы, келесі кездескенше.